Ал Италияда аптап ыстық елдің кей аудандарында сынап бағанасы плюс 48 градусты көрсетіп тұр. Бірнеше қалада қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Яғни мұндай ауа райы тек ересектерге емес, қарт адамдар мен балалар үшін де қауіпті болып тұр. Ғалымдар күннің осынша қатты ысуын климаттың өзгеруімен байланыстырады. Зерттеулерге қарағанда, былтыр жазда Италияда ыстықтан 18 мыңдай адам қаза тапқан.